Баршаңызға қайырлы күн. Сіздермен бірге Айгерім. Бүгін сіздерге өте дәмді, оңай жасалынатын және де барлығының көңілінен шығатын оливье салатының менің жасау рецептімен бөлісемін. Әркім әрқалай жасайды, біреулер ет қосады, түрлі әдіспен жасайды. Мен сіздерге өзімнің әдісімен бөлісетін боламын. Видеоны өткізбей соңына дейін қарап, каналға тіркеліп, жанындағы қоңырау белгісін басып қойыңыздар. Ең алдымен картопты осылай суға қайнатып пісіріп аламыз, және де видеодағыдай осындай 4 бұрышты етіп турадым. 1 сантиметр көлемінде барлығын турасаңыздар, жаңағы бір келкі бәрі әдемі болып шығады, яғни орташа көлемде. Өте майда етіп турағаннан гөрі осындай ірілік және де орташа көлемде турағандарыңыз дұрыс. Және де 6 жұмыртқаны суға қайнатып пісіріп алып, видеодағыдай осылай 4 бұрышты етіп турап алдым. Барлығының мөлшерін описание деген бөлімге жаза кетемін. Осы видеоның атауы тұр, оливье деген салат. Соның үстін бассаңыздар, описание бөлімі ашылады. Барлығының грамдары, қанша штук қосқандарын барлығын осы жерге жазып қоятын боламын. Сәбізді де алдын ала қайнатып пісіріп аламыз, және де видеодағыдай орташа көлемде 4 бұрышты етіп жаңағыдай турайтын боламыз. Сәбіздің тәттірек қып-қызыл түрін алсаңыздар, салаттарыңыз дәмді болып шығады. Келесі кезекте тұздалған қияр, бұл міндетті. Тұздалған қияр салатқа жақсы дәм береді. Тұздалған қиярдан 4 данасын қостым, және де барлығын осы видеодағыдай 4 бұрышты етіп орташа көлемде турап алдым. Сонымен қатар каналымда өте дәмді салаттардың түрлері бар. Майонезбен жасалынатын, майонезсіз жасалынатын салаттар түрлері бар. Жаңағы описание бөліміне төменге сілтемелерін қалдыратын боламын. Кіріп, көріп жасасаңыздар болады. Мен бұл салатқа копченый колбасаны қолдандым. Кейбіреулер ет қосады, немесе вареный колбаса қосады. Бірақ осы копченый колбасамен оливье салаты өте дәмді болып шығады. Осылай барлығын бір ыдысқа салатын боламыз. Енді келесі кезекте горохты қосатын боламыз. Жасыл горох осындай. Мен жақсы түрін қолданғандарыңыз дұрыс. Три желания немесе Бандуэль деген фирманыкін қолданғандарыңыз жақсы. Горохтары дәмдірек болады. 1 ас қасық тұз және де 3 ас қасық майонез салдым. Егер майонезі көбірек болған қаласаңыздар, тағы 4 ас қасық салсаңыздар да болады. Мен бұл жерде үлкен бір ыдысқа жасадым. Үлкен көлемде жасадым. Бұл тарелкамен 8 тарелка стандарт тарелкада шығады. Егер 4 тарелка жасағыларыңыз келсе, осы көлемді 2 есе азайтып салсаңыздар болады. Көріп тұрғандарыңыздай осындай әдемі болып шықты. Барлығы бір келкі араласты. Дәмі де өте керемет болып шығады. Дастарханның сәнін келтіріп, өте керемет етіп әсемдік ретінде ұсынатын болсаңыздар, әсемдеп ұсынатын болсаңыздар, осында үлкен кольцоға жаңағы салаттарыңызды салып, тарелкенің үстіне қойып, тығыздап, жинап жаңағыдай қойсаңыздар болады. Егер бұнда кольцо болмаса, майонездің, қаймақтың шелектерін астын ойып, сондай орташа көлемде форма жасасаңыздар болады. Салғаннан кейін міндетті түрде осылай үстін басып шығыңыздар. Яғни кольцоны алған кезде жаңа салатымыз төгіліп қалмау керек. Осылай аздап басып шығып, ақырындап кольцоны шешіп алатын боламыз. Өзінің формасын ұстап, керемет болып тұрады. Міне көріп тұрғандарыңыздай әп-әдемі болып, дастарханның сән келтіріп тұрады. Үстіне әсемдік ретінде аздаған горох салдым, және де қасына аскок, яғни укропты қосып, осындай әдемі етіп сәндеп қойдым. Осы видео ұнаса, астында поделиться деген бөлім тұр, соны басып, WhatsApp желісінде чаттарға, группаларға бөлісіп қойыңызды сұраймын. Осы рецептпен міндетті түрде жасап көріңіздер, салаттарыңыз өте дәмді болып шығады. Және де каналға тіркелмесеңіз, дәл қазір тіркеліп қойыңыздар.